Ел тәуелсіздігімен тел жетілген бір білім ұясы бар. Ол Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмірі 65-ші мектеп гимназиясы. Бүгін бұл ұяда 161 түлек үшін күміс қоңырау үні соңғы рет күмбірлет. Салтанатты шараға шағар башысы Ғабидолла Әбдірахымов қатысып, түлектерге сәт сапар тіледі. Бұл мектеп тәуелсіздігімізбен құрдас, салынғанына 25 жыл болған шаңырақ шәкірттерге сапалы білім беріп, қаладағы мектептердің алдыңғы сапында келеді. Бүгінде мұнда 35 базалық білім ұясының бірі ретінде Назарбаев зияткерлік мектептерінің іс тәжірибесі енгізіліп отыр. 102 сыныпта 3452 оқушы білім нәрімен сусындауда. Бүгінгі күн баршамыз үшін ұмытылмас ерекше күн. Әсіресе бүгін мектеп бітіріп, балалық шақты артта қалдырып, жаңа өмірге қадам басқарылы отырған біздің түлектеріміз үшін. Биылғы жылғы мерекенің маңызы ерекше. Өткені мектепті бітіру кезеңі Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдық мерекесімен сәйкес келіп отыр. Мектеп бітірген түлектер түгелдей ұлттық бірыңғай тест тапсыруға өтініш білдірген. Тек Дархан ғана білім министрлігінің тестілеуден босату туралы арнайы бұйрығын күтіп отыр. Себебі бұған дейін бірнеше халықаралық байқауда жеңіске жетіп, еліміздің кез келген жоғары оқу орнына түсу мүмкіндігіне ие. Осы мектебім маған берген білімнің арқасында мен көптеген ғылыми жобалар байқауының жеңімпазы болдым. Сол үшін осы ең жақында осы сиястан баған ол Ресейге барып, сол жақтан халықаралық ғылыми жобалар байқауында бірінші орын алдым. Оған әрине осы мектебімнің мұғалімдерінің арқасы, олар шексіз алғысымды білдіргім келеді. Венера апай ұлының мектеп бітіру салтанатына келіп, өзінің лебізін білдірді. Олай етудің де жөні бар, себебі осыдан 4 жыл бұрын тұңғыш ұлы Есберген алтын белгімен бітірген болса, кейінгі ұлы Тимурда алтын белгіні ақтаймын деп отыр. Осы мектепте Тимурдан бөлік тағы да 13 алтын белгіге үміткер бар. Ұлдарыма, осы мектеп бітіруші түлектеріме тек қана ақ жол тілеймін. Мынау мемлекет басшымыз біздің жастарымызға қандай жақсы жағдайлар жасауда. Соның бірі мынау менің ұлдарым, Құдай қаласа, балдарымды үлкен дәрежелі, үлкен азамат ретінде көргім келеді. Былтыр 65-ші мектептің 11 шәкірті алтын белгіден үміткер болса, соның 9-ы сенімді ақтады. Соңғы қоңырау үнін естіген оқушылар білім алған ұясына алғысын жеткізіп, өмірдегі келесі белес ұлттық бірыңғай тесттен сүрінбей өтуге күш салмақ. Нұрмахан Кенжехан, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат.